сөз ұқпайсың деймін да, мә вообще қасымда жоқ болды, ұрғым келеді да анадамды ше. Постоянно ашылу керек та, күн сайын ақша келіп тұру керек та, күн сайын машинаның кокпитчаскин адам мен айтты. Просто мені қайталаңыз. Просто мен енді мүмкін мен өзімді шынымен жарнамалап, өзімді күшті қып жүре-жүре айтып тастаған шығармын. Мен айтпаймын идеальный мама болдым деп. Мен вообще мынандай тупица мама болғанмын мен вообще. Вообще қыздар айтамын ғой, мен саспай саспаңдар. Мен сас дегенде сасасыңдар. Мен ең ақылды әйелмін. Ең әдемі тележүргізуші менмін. Ең бай Қазақстандағы әйел менмін. Иә. Бұл ойынды өзгертетін әлемдік коучтердің кеңестері. Мұндай әдістерге сіз қалай қарайсыз, қымбатты көрермен? Қайырлы күн. Тікелей эфирде ниет. Бүгінгі тақырыбымыз ақылы ақыл. Иә, айтар ойыңыз болса, бізге тікелей эфирге хабарласыңыздар. Ал біз эфирді бастаймыз. Біз бүгін эфирге әдейі отбасылық қарым-қатынас маманы Готман, қазір сіздің Готман институтының сертификат иегері, психолог Ержан Мырзабаевпен қоғамдағы оқиғаларға бей-жай қарай алмайтын дәстүрлі әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Елшібаеваны біз арнайы шақырып отырмыз. Хош келдіңіздер. Саламатсыз. Жаңағы эфирдегі видеоны көрдіңіздер ғой. Сіздердің пікірлеріңізді білсем. Біздің коучтердің жаңа көрермендерге үйретіп жатқан ақылдарын көрдіңіздер ғой, айтып жатқан. Енді оны психологиялық тұрғыда аффирмация деген техника, оның ғылыми негіздемесі қазіргі таңда көп дау үстінде, әртүрлі пікір таластар болып жатыр. Кейбір кісілерге көмектеседі, кейбір кісілер көмектеспейді дейді. Бірақ істің түбінде сіз біріншіден өз-өзіңізге сенімділікті арттыру керек, бірақ оны белгілі бір техникалармен, бір көшеге шығып, далаға шығып, бір айқайлаумен оны істеуінің керек жоқ. Адам жай өз-өзімен болған кезде өз-өзіне соны сенімділікті арттыра алады. Одан кейін сіз қаншалықты өзіңізге мен ақылдымын, баймын, күштімін десеңіздер де, егер ол сөзіңіз артынан амалға аспайтын болса, ол сөздің ешқандай пайдасы жоқ. Әлі көп кісілер сол сөздерге сеніп қалады да, аспаннан бір былай айтқан кезде бір мұғжиза, бір чудо күтіп отырады. Болмағаннан кейін өте қатты ренжиді. Оны айттыңыз, жақсы, енді барып не істеу керек? Мысалы, ең әдемі болуыңыз керек па? Болғыңыз келсе фитнеске қатысыңыз, сұлулық салонына барыңыз, өзіңізге қараңыз деген сияқты. Ең бай болғыңыз келеді ма? Осыған байланысты қандай жұмыс істей аламын, қандай кәсіп істей аламын варианттарды қарастырыңыз сол арқылы. Ал тек қана сөзбен бай болып кету, тұрмысқа шығып кету, бақытты болып кету, ақылды болып кету ол ешқандай оның ғылыми негіздемесі жоқ, ешқандай көмектеспейді. Айгүл, сіз жасайсыз ба? Мен ең мықты әншімін деп. Астағфаралла. Ауз биллахи мен шайтанир ражим деп қояйыншы. Енді мен мұсылман адаммын ғой. Мен мына шын айтсам, мына карантиннің маған пайдасы, мен өмірімде психология деген ғылымдағы терминдерді үйрендім. Бірінші аффирмация, екінші визуализация. Визуализация. Ана екінші мотивация. Сосын үшіншісі жаңағы медитация дейді. Сол бұл неден шықты бұл? Даудың басы дайрабайдың көк сиыры деген сияқты. Мен жаңа аффирмацияны айтып қарап отырсам, мен баймын, мен баймын, мен әдемімін, мен әдемімін деп. Мысалы, сөйтсе, содан бастадым өзі. Аффирмация деген ол өзінің өтірігіне өзі сену, былай қарасаң. Мен оны Инстаграмда үш парақшарындадым. Оны кімнен естідім бірінші? Мен мына Айнұрдың досымыз ғой, аралас жүрген. Оны өзі психологиялық орталық ашып, мен оларды басында қолдайтынмын. Не үшін? Қазір заманда адамдар өзі қиыншылық заманда әркім өзінің басында қайғысы бар. Біреу жаңа семьялық жағдайда, біреу жаңағыдай өзінің біреу жағы кредитке кіріп кеткен, біреу жеке басында, отбасында бір қиыншылық жағдайларда бір адамға сырын айтқысы келеді. Мен түсінгенім, мен мына прямой эфирге шығып осы онлайн концерт беріп жүрдім де, кешке таман отырып, әй жаңағы халықтың көңілін көтеру үшін менде басқа не бар өнерден басқа? Сол қазақтың дәстүрлі әндері, сол насихаттау мақсатында прямой эфирге шығамын. Сонда түсінгенім, жаңағы басында қайғысы бар адам маған осындай тілек айтыңызшы, менің балам жоқ еді, менің ұлым жоқ еді, менің осы шерім осындай еді, осындай денсаулығым жоқ, маған тілек айтыңызшы деп. Мен сосын ұялғаннан мен өмірімде енді психолог деп ойлап қойған шығар біреулер деймін де. Мен айтамын, айналайындар, мен әншімін. Мен деген тек сіздерге ақ тілегімді білдіре аламын. Жаңа аффирмациядан шықты ғой. Сол аффирмацияда жаңа айттым, өзінің өтірігіне өзі сену. Адамда бүкіл мақсатқа жету үшін ең бір сенім болу керек. Ол сенім неге? Сенім деген ол дінде
біз өзіміз кішкентайымыздан бісміллә деп мұсылманшылықты өзіміз кішкентайын отбасымыздан үйренгеннен кейін сенім деген не ол? Сенім деген Құдайға сену. Жаңағыдай бір заттарға сену емес. Мен баймын, мен баймын дегенмен адам бай болмайды. Себебі айтады, майлы қожаның термесі бар. Жаңағы ептеп адам бай болмас, Құдай өзі жеткермесе де. Мысалы, жырлардың термелердің сөзін қарап отырсаң, барлығында өзі сенің осы жақсы өмір сүруіңе барлық қағидалардың бәрі сол термелерде айтылған. Ол шариғат, былай қарасаң, менің айтып жүрген термелерімнің барлығы адамның дұрыс өмір сүру салтына анау кезінде Көгалташ пен Бұқарада кәдімгідей діни сауатты молдалардың айтып кеткен кәдімгі дұрыс өмір сүру салты. Ол не? Сен дейді маған, төрт ілімді игерсең дейді, сонда сен дүниеде жаңағыдай бақытты өмір сүресің дейді. Ол не дейді? Ол ильмул фиқ, ильмул ақлақ, ильмул муамилат, ильмул ақайт дейді. Бұл деген не? Төрт ілімді білген адам дейді, бұл дүниеде дүниені де, дінді де, сенімді де, барлығы төрт құбылас түгел адамдай өмір сүреді дейді. Мен соны жасымнан естіп өскеннен кейін, бұның тарқатып айтар болсаң, ақайт дейді, ақайт ол сенім. Ақлақ деген ол мінез. Көркем мінез адам, ең бірінші мұсылман болу үшін көркем мінез болу керек дейді. Үшінші елмүл муамилат деген ол күн көріс. Кәдімгі кредитің сенің күндегі жаңағы өзің шаруаң соның барлығын мына бүкіл жаңағы алып сатуың, бүкіл дүниедегі бизнесің барлығы ол елмүл муамилат дейді. Елмүл фиқ деген ол кәдімгі мұсылманшылықтың заңдары. Осы төртеу мысалы бір адам дейді, ғалым дейді, ол күн көріс ілім біледі, бизнес жасайды, барлығын жасайды, бірақ жаңа діннен хабары жоқ, Құдайға сенім жоқ, жаңағыдай сондан ақсап атады. Біреу мысалы көркем мінезі бар, бірақ дүниедегі мысалы бизнестен шаруасы жоқ, сондықтан ақсап ол дүниедегі жаңа мен бай емеспін, бақытсызбын деп ойлауы мүмкін дейді де. Сонда қарап отырсаң, бұл төрт ілімді о баста мұсылманшылықта осы негізі не істелген жаңағы. Негізге алу керек деймін, иә, осыны. Түсінікті. Қазір біз бүгін миллиондаған оқырманы бар, ақылы кеңес беріп халықты оқытып жүрген психолог коучтер Құралай ханым, Айнұр Асқарқызы, Жанар Байсемізова және де тағы басқа бірнеше адамға хабарласып осы тақырыпқа өз пікірін білдіруді өтінген едік. Алайда аталған коучтер тікелей эфирге шығудан және скайп арқылы байланыс орнатудан бас тартты. Қазір біз осындай онлайн кеңестерден қалмайтын, семинар тренингтерді күтіп жүретін Шолпан есімді көрерменімізбен байланыс орнатып отырмыз. Кезек берсек, Шолпан, сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе, Айгерім ханым? Шолпан, сәлеметсіз. Айтыңызшы, сіз семинар тренингтер арқылы, осы коучтардың кеңестері арқылы өзімді өсірдім, тәрбиеледім деп айтыпсыз. Рас па? Иә. Рас. Мен 5 жыл бұрынғы Шолпанмен қазіргі Шолпанды салыстырсам, арасы жер мен көктей. Көптеген тренингтерге қатыстым, онлайн семинарларға, вебинарларға қатыстым, семинарларға барып қатыстым, марафондар өттім, өте көп сабақтар алдым. Қанша ақша кетті сізде? Енді мен былай санап отырған жоқпын, бірақ қомақты ақша кетті, себебі өте қазір арзанда болып жатқан жоқ, бағалары қолжетімді дегенмен бағалары білесіз, иә, қазір баға барып. Шолпан, айтыңызшы, сізде ал нақты не өзгерді? Бақытты бай әйел болып кеттіңіз бе? Ақылы өте көп. Мен декреттегі анамын. Мен жолдасым, менен результат көргеннен бастап маған солай дамуыма ақша береді, яғни қатысуға. Менде өзгерістер, бірінші кезекте мен бала тәрбиесі туралы өте көп сабақтар алдым. Мен балама деген көзқарасым өзгерді қазір. Оларды тәрбиелеу жағынан өте көп. Анаңыз үйреткен жоқ па оны? Анамнан алған тәрбие бар әрине, бірақ та қазіргі ұрпақ, зет ұрпаққа көзқарас мүлдем бөлек. Және де мен біріншіден олардың интеллектуалды дамуы, ары қарай дамуына үлесімді қосып жатырмын деп ойлаймын. Сіздің ер азаматыңызбен қарым қатынасыңыз дұрысталды ма сол жаңағы коучтердің кеңесінен кейін? Ер азаматпен қарым қатынасым дұрысталды, гармония бар. Және де мен стилистпен де жұмыс жасап, өзімнің стилімді өзгерттім. Қалқанбаева Бұлбұл деген қыз бар, мысалы, ол да сабақтар жүргізіп үйретеді. Киімімді қалыптастырдым, үйде әдемі киініп жүруді түсіндім. Рахмет, Шолпан. Сонда ақылы, бұл кісі енді ақыл сатып алып тұр ғой. Сол ақыл сабақтар. Иә. Байланыстан кетпейміз. Өзімді таныдым. Иә, өзімді таныдым. Және де өзімнің армандарым сырттан таңылған екенін түсіндім, өзімнің арманымды таптым, болашаққа деген көзқарасым өзгерді, және де сол бағытта өзімнің сүйіктісімді тауып, сол бағытта жұмыс жасауды бастадым. Өте жақсы, менде өсім бар. Рахмет, Шолпан. Ержан, сонда ақыл сатып алу арқылы адамдарымыз біздің өзгердік деп жатыр, иә?
Бұл нормальный үрдіс. Мен психолог ретінде мен де ақыл қызмет көрсетем. Жеке консультациялар жүргізем, семинарлар, тренингтер өткізем. Мәселе ақылы, ақысыз ақыл алуда емес. Қазіргі таңда шын мәнінде қоғамның адамдарының бұған бір мұқтаждық бар. Ондай бір мұқтаждық, қажеттілік бар. Оның астарында не жатыр? Ата-әжелеріміздің, әке-шешелердің бала тәрбиесіне атсалыспауы. Содан кейін барып осындай көбейіп жатыр. Содан кейін қазіргі жастар енді ата-әжесінен үйренетін, еститін нәрсе болмағандықтан не істейді? Коучтар, тренингтер, психологтарға барады. Мен мысалы, маған семинар тренингке келетін адамдарға айтамын, мен аспаннан бір айды жұлдыз алып беріп жатқан жоқпын. Мен ғылыми түрде дәлелденген техникалар бар, методикалар бар. Соларды сізге жеткізіп түсіндіремін. Бұлардың барлығы ашық источниктерде бар. Кітап оқыңыз, мен оқыған курстарға қатысыңыз, институт барыңыз, магистратура оқыңыз, біліміңіз жетілдіріңіз. А бірақ жоқ, маған осының бәріне уақытым жоқ, қолым тимейді, маған соның бәрі сүзіп-сүзіп, қысқа нұсқа нақты айтатын адам керек десеңіз, тогда ақыл-ақыл аласыз. Сосын ақыл-ақыл алуда ешқандай бір айып жоқ, бірақ кімнен алып жатқан өте маңызды. Иә. Бізге қандай ақыл алып жатқан өте маңызды. Кімнен алған дұрыс екен сараптап бергіміз керек. Иә, мәселе сода. Айтып атқан кісі, біріншіден айтып атқан сөзі мен істеп атқан ісі бір-біріне сай ма? Соған қарау керек. Екіншісі, айтылған нәрселер қаншалықты ғылымға қонымды. Мен әрдайым барлық нәрсені ғылыми түрлен ұстаймын. Мысалы, Шолпанға нақты қоятын сұрағыңыз бар ма? Нақты қоятын сұрағым, иә, әрине, қандай психологиялық техникалар, методикалар сізге көмектесті, нақты айта аласыз ба? Мен сол жағы маған қызық. Иә, менің өзімнің тұлғалық ұстанымдарым бар, я өзімнің. Мен соған байланысты, мен аффирмация, бір кошелек зарядтау деген нәрселерді естеймін, бірақ та мен олармен қолданбаймын. Мен тек қана, мен негізі кітаптарды да көп оқимын. Айтып отырсыз, бала тәрбиесін негізі ата-анасы бермеген соң баладан бір жерден іздейді деп. Жоқ, совет өкіметі кезіндегі бала тәрбиесінен кейінгі техникалар бар ма? Техникалар нақты, мынаны жасадым, мына жаттығуды жасадым деген сияқты. Медитация жасаймын, мен күнде таңертең медитация жасаймын. Не жасайсыз? Медитацияда не жасасыз? Не жасайсыз? Не айтасыз? Мен миымды тынықтыру, музыкамен миымды тынықтырамын. Және техника бар, дыхательный техника деп аталады. Кез келген кезде өзімді тыныс алу арқылы, қазір миды тынықтыру ғой, бір сәтке тынықтырып, миды осы нәрсеге фокусты ұстауға, қазір өзіңді жинақтауға, сондайға болады мысалға. Ал өзіңізді жинақтау қажеттілік қайдан туындап отыр? Сіз үйде отырған декреттегі анасыз ғой, сізде үйде балаңызға концентрация жетпей жатыр ма, күйеуіңізге концентрация жетпей жатыр ма, стресс болып жатыр ма, нерв болып жатыр ма? Мысалы, мен өзім прямой эфирларға шығамын, өзімді дамыту мақсатында бір өзімнің білгендермен бөлісіп, сондай бір шыққан кезде менде қобалжу болды басында. Өзімді жеңу мақсатында сондай бір минут. Сіз тренингтерден кейін эфир жүргізе бастадыңыз ба? Или эфир жүргізіп жүріп кейін тренингтерге бара бастадыңыз ба? Жоқ, мен тренингтарды жүргізіп жүріп та жалпы бұрыннан да негізі эфирларға шығу деген менде бар болған. Мен жай ғана достарыммен бөлісіп, былай өзімнің тікелей эфирге. Айтыңызшы, сіздің ұстаздарыңыз кімнен үйреніп жүрсіз? Мен Шоңбай онлайн университетін оқыдым. Шоңбай мырзаны, Қаныш Шоңбай, Құралай, Айнұр Тұрсынбаева, Асанберді, Байсеміз қатыстыңыз ба? Ол кісілердің прямой эфирларын тыңдаймын мен негізі. Ол кісілерден сабақ алып сатып алмадым, бірақ та Астанада болған бір тренингке барып қатысып қайттым. Бірақ та сабақтарын тікелей қатыспадым. Кімнің тренингіне барыңыз ақша шығарып? Осы Астанада болған тренингке Айнұр Тұрсынбаеваның ұйымдастырған тренингке бардым. Қандай тақырып болды? Байлық тақырыбында болды. Бай болу. Сол тақырыбында болды. Мен ол жерде Жанар Байсемісова болды. Байып кеттіңіз ба енді? Мәселе ода емес. Ол тұлғалық адамның ой санасын өзгерту мақсатында. Негізі ол жерде мотивациялық тренинг болды. Негізі мотивациялық қайту жағынан әсер берді. Көп тренингтер осымен шектеледі негізі. Мотивация, көңіл-күй, настрой. Бірақ адамға қолына нақты инструмент бермейді. Сіз мотивация бергеннен кейін нақты инструмент болып беруіңіз керек, чтобы сол әсермен кейбір адамдарға орнынан тұрғызып жіберетін бір мотивация керек. Иә, оған мен келісемін. Ал тұрғаннан кейін қандай қадам жасаймын? Сол қадамдардан кейін қаншалықты ақша табамын? Қаншалықты байып кетемін? Сол техникаларда көп коучтарда, тренингтерде осы екінші бөлім әрдайым ақсап тұрады. Кейбір адамдар, егер итак өзінің бір техникасы, бір бизнес планы бар, бір ой бар болса, оларға көмектеседі.
мотивация алады, не істеу керек екенін біледі. Ал көп кісілер мотивация алады, алады, ары қарай ешқандай қадам жасай алмағандықтан, нақты инструменттер болмағандықтан, одан да өзіне сенімсіз болып кетеді. Одан өзіне сенімсіз болып кетеді, сөйтіп осындай мен тырнақшаның ішінде коуч, психолог, тренер деп айтайын, өйткені бәріне тырнақша топырақ шашқым келмейді. Өзіне сенімсіздік артқан сайын осы тырнақшадағы коучтарға тәуелділік артады. Мен бір рет тыңдап бай болып кетуім керек қой, мен бай болып кеткен жоқ, мен қайтадан тыңдауым керек, қайтадан көруім керек, ол бір нәрсе айтқан шығар, астарында бір ақиқат бар, мен оны жақсылап тыңдауым керек деп өмір бойы жылдар бойы табынып жүреді. Осы ең үлкен қателік. Нағыз профессионал маман аудиторияны өзіне байламай, нақты инструменттер беріп, жұмыс істеуді үйретеді. Жылдап байламау керек дейсіз ғой. Мысалы қараңызшы, медитация деп отырсыз ғой, медитация деген исламда бар ма? Енді мен ислам ғалымы емеспін, бірақ енді Құдайға шүкір мұсылманбыз, не дегенмен енді қазақ адамымыз. Медитацияның діндегі ұқсастығы бұл дұға. Өткені менің байқағаным, адамдар намаз оқыған кезде белгілі бір трансқа кіреді, әр нәрседе шектеледі, сөйлеседі, ішін төгеді, дұға етеді, жасайды. Медитация сондай техникалар көп. Сіз отырасыз, әр нәрседе шектелесіз, ішкімен сөйлеспейсіз, бір бұрышқа, бір нақты жаққа қадаласыз. Ержан, біз көрерменді қабылдасақ, иә, тікелей эфирге телефон шалған. Сіз эфирдесіз. Алло? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Саламатсыз ба? Иә. Өзіңізді таныстырсаңыз. Менің есімім Жанар, мен эфирді қарап отырмын. Айгүл апайдың айтқанына келіспеймін, аффирмация көмектеспейді дегенге. Жалпы жеке өз басымнан жаңдай күйзеліске түскен кезінде аффирмациямен айналысқам. Сол жаңағындай имам үлкен кісілер болды, олардың өзі көмектесе алмаған жағдайда мен аффирмациямен өз өзімді алып шығардым. Және де мен жаңдай жақсы жұмыс істеймін. Сіз мысалы қандай сөзді айтып, қандай нәтижеге жеттіңіз, сонда айтыңызшы маған. Менің нәтижем жеткенім, мен жаңағы бір кішкентай қалада автовокзалда сатушы болып жұмыс істедім газетті. Аффирмация жасап, мен ертең жоғарғы лауазымда жұмыс істеймін, ертең жақсы жер жұмыс істеймін деп 6 айдан кейін кәдімгідей сіз сөйтіп мың рет айтып отырдыңыз ба, бүйтіп мың рет аффирмация жасадыңыз ба, осылай мен жақсы жұмыс істеймін, жақсы жұмыс істеймін, жақсы жұмыс істеймін деп мың рет айттыңыз ба? Солай принтерден шығарып қойып алдыма қойып тұрып аффирмацияны айттым. Сол кезінде бәрі қайын жұртым күлетін маған. Мен сөйтіп айтып отырмын, 6 айдан кейін мен кәдімгідей өзім ойлаған, армандаған жұмысыма жеттім. Иә. Енді қараңызшы, мен де аффирмация деген неге қарсы болдым? Айтайын. Аффирмация деген бұл адам қиналған кезде бір нәрсеге сену керек қой. Сондықтан жаңа өзінің сөзін өзі күбірлеп, өзіне өзі өсиет айтып, өзіне өзі кішкене болса демеу де ойлаймын жаңа сөз. Ал сам деле мұсылманшылықта сен айтады, сен дейді, мысалы мұсылман дейді, сен бағытыңда ашың болса, сен кәдімгі зікірет дейді. Сен намаз оқы дейді. Сен ана немесе Алланың 99 көркем есімінен Алланың әрбір сөздері бар дейді мысалы, қасиетті есімдер бар ғой. Соны айту арқылы бәлем байырады. Сен сол кезде өзің жаңа армандарың орындалады дейді, тілек. Ол да дұға ғой былай қарасақ. Екінші есіміңіз Жанар. Жанар, мынандай сұрақ сұрасам болады ма? Сіз мына аффирмацияны сізге кімнен үйрендіңіз? Үзіліп кетті ма? Аффирмация кімнен үйренді? Және аффирмация үйреткен адам мынаны айту керек. Ержан, сен бір ай осы аффирмацияны жаса, бір айдан кейін басшы болып кетесің. Кейбір аффирмация жаса, бір күн боласың, бір күн и так боласың, бір күн и так жұмыс жасайсың, и так көтерілесің. Ол адам деген армандау, адам армандар орындалады дейді ғой мысалы. Адам армандау ғой, меніңше ойлаймын, ол бір сөзді мың рет қайталап, мылжың болып, көк мылжың болып ананы неврозға ұшырайды деген негізінде ғалымдардың зерттеуі бойынша. Енді мен айтайын дегенім неге, мына аффирмациядан кейін мен жаңағыдай маған деген сұрақтар келе бастады. Мен өмірімде тренингке барып көрмеген адам ғой, өмірімде бір психологқа барып көрмеппін, шынымды айтайын. Мен осы 40 үшке келгенде психологияның кім көмектесіп жүр сонда, осындай әйел болу үшін, осындай атақты әнші болу үшін? Мен деген Құдайға шүкір енді мұсылманмын ғой, сондықтан Құдайдан дұға тілеп өзім сабырмен еңбекпен жеткен адаммын. Мен ешқандай ағамды көкемді болған жоқ, өнерде басымнан сипап мені осы Айгүл деп аспанға көтеріп жүрген. Өнеріммен ғана халқымның ықыласына бөленіп, солай сол еңбектермен конкурстарға қатысып, сол арқылы үкіметтің жаңағы марапатына ие болған адаммын. Енді мен айтайын, аффирмациядан кейін неге шықты? Мен Инстаграм деген құдіреттен аффирмациядан кейін маған шәкірттері хабарласады. Мысалы Құралайдың, мынау не, мынау не деп мен қарап отырсам, бұлар деген сен мұсылман адамбыз ғой. Мен мына жерде не үшін келіп отырмын, мен мына бұл бағдарламаға мұсылман адам болғаннан кейін мен басқа діннің насихатын мен қаламаймын, олардың дұғаларын айтқан. Мысалы
Құралайдың пірі кім? Оның пірі Правдина. Майя Фея дейді ол. Ол оны Қазақстанға да шақырды. Бүкіл осы Қазақстанның эфиріне жаңағы бүкіл Қазақстан кана несіне шақырды. Жұртшылығына. Жұртшылығына танытып, танытып, соның Правдина келіп отырғанда ол өзінің мантрасын айтқан. Мантра деген не? Ол мантра буддизмнің айтатын сөздері. Ол мұсылманның сөзі емес. Және де Правдинаның кітабын оқысаң, сен мантра айт дейді. Мантра не? Гуам, оң, бау, бірі деген сөздер. Мен таңғалып қалдым. Кеше отырып Правдинаның кітабын оқыдым. Неже? Сонда қарасам, жаңағы әрбір қиналған кезде ол айтады, сен мантра айт дейді. Мантра не? Ол буддизм. Феншуй дейді. Ол феншуй не? Ол буддизм. Сондықтан мен ол және де өзінің жеке сабақтарында маған жіберген қыздардан көрдім. Көрдім. Олар бейдет. Үш, ана алты, алты бұрышты Дэвид жұлдыз дейді ғой, ол диаволский знак дейді ғой, масонский белгілі, үш бұрышты масонский белгілі иудизмнің, буддизмнің және де дұға жаттаймыз деген, бақытты дұға деген өзінің елері бар екен. Ол бақытты дұға деген ол, ол оны үйрететін ол имам ба, ол діни сауатты адам емес қой, бірінші ол және де қари емес оны үйрететін. Ол кезінде әбжат деген, әбжат деген ғылым деген Бердияр қари деген кісі бар. Сол қаридың оған кезінде оқып берген, оқып берген бір дәптері бар екен. Сол дәптерді ол көшіріп алып, елдің бәріне бақыт дұғасы деп үйретіп жүр. Ал ол әбжат жеке-жеке адамға жасалатын дүние екен. Әркімнің өзінің кез келген адамға болмайды. Кез келген адамға болмайды ол оқуға. Мысалы, бір дұғаны, иә, қараңыз, 70 рет айтса, иә, тоқта, 70 рет айтса біреуді. Меніңше 100 рет айтса, ол жоқ, тыңдаңшы, мен айтайын, сөзімді аяқтап сайын. Жоқ, мен айтайын, аяқтап сайын енді осы сөзімді. Мысалы, 100 рет айтса, 1000 рет айтса, ол ана дұға анаған жақпайтын болса, ол жарамайды ғой, ананы әбжет ана жерге. Ананың көзінен жын жаңағыдай, ана не келеді екен? Жын немесе пері түседі екен қасында. Сондай Құрандағы хикмет ол. Оны білмейтін адам отқа орам жүрді. Мен не үшін білетінде осы Инстаграмда маған жабылды оның нөкерлері. Мен тек жабыла кертет құтылдым. Не үшін деңіз? Телефон нөмірі көрерменді хабарлас қабылдаймыз. Иә, сіз эфирдесіз. Айта қойыңыз, қандай сауалыңыз бар? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Мынау айта қойыңыз. Қайырлы күн. Мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Сауалыңызды айтыңызшы нақты. Айнұр. Мен айтайын деген сауалым, мына аффирмация дегенге енді сеніп атқан адамдар көп, оның біреулерге оның несі, сауалым айтайын дегенім, бұл біздің бұрындары, бұл біздің заманымызда бұндай болмай, жаңағы үлкен ата әжелеріміз абысмажында сол кездерде ойлаймын енді, аффирмация деген солардың айтқанда ақыл кеңестері ғой. Мынау қазіргі жастар үлкендерді тыңдамағандықтан содан кейін барып жаңағы анадан мынаның ақылын тыңдайды. Ал енді ақыл сана сезімі, жаңағы көргені көп болып 100% өзіне сенімді адамдарға ешқандай аффирмация ма керегі жоқ деп ойлаймын. Мен өзімнің ойым. Құрметті көрермен, рахмет, сіздің пікіріңіз біз үшін маңызды. Қазір біз отбасылық психологтың бұл жайында пікірін жарнамадан соң білетін боламыз. Ұлттық арна эфирінде ниет, бізде бүгін ақылы, ақыл туралы эфир болып жатыр. Қазір телефон шалған көрерменімізді қабылдасақ. Алло, сіз эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Қайдан хабарласып тұрсыз, қандай сұрағыңыз бар? Алло, саламатсыз ба, мен Тараз қаласынан хабарласып отырым, есімі Мағару. Мен сіздерге өн бойы хабарласып тұрамын. Мен Айгүл ханымға қосыламын. Мен Айнұр Тұрсынбаева ханымның тікелей эфирінде Инстаграм арқылы тыңдадым, көрдім. Бірақ маған ешқандай мотивациясы, еш нәрсе көмектеспеді. Бір Алланың қалауы, барлығы, мысалы, дұға деген бай болу үшін де, мысалы, өз-өзіңе келу үшін де неше түрлі дұғалар бар. Мен Айгүл ханымға келісемін. Мысалға ондай тікелей эфир арқылы қаншама әйелдер мысалы мотивация алдық деп жатады. Мен онша оның бәрі дұрыс емес. Тек бір Аллаға сеніп, Алланың неше түрлі дұғалары арқасында адам өз-өзін байыта алады және өз-өзін шыңдап өмірге деген көзқарастарын өзгерте алады деп ойлаймын. Рахмет. Мен Айгүл ханымның айтқан сөзіне қосыламын. Рахмет сізге. Иә, Ержан, осы орайда сұрағым келіп отыр. Иә, біреу дінге сенеді, иә, біреу Аллаға сенеді, біреулер серік қосады. Ал нақты психология не дейді осы аффирмация туралы? Нақты психология аффирмацияның жалпы аффирмацияның мағынасы өзіне позитивті сөздер айту. Өзіңді мақтау, өз-өзіңе мотивация қылу. Бұл аффирмация қайдан келе жатыр? Өмірінде жылы сөз естімеген,
өзіне сенімсіз жалғыз адамдар үшін жүретін техника. Ол батыстан келе жатыр. Өйткені батыста туысқандық қарым-қатынастарда шығар. Көбісі индивидуалист, жеке өзі өмір сүреді. Сөйтіп жақын қарым-қатынас болмағандықтан, бір-біріне мақтау жылы сөз естілмегендіктен коучтар осылай ойлап шығарған. Сен ешкім мақтамай, ешкім араласпайсың ба? Айнаға қарап өзіңді мақтай бер. Көшеге шығып өзіңді мақтай бер. Сөйтіп сонда аффирмация кім үшін? Аффирмация өзіне сенімсіз, жалғыз өмірінде мақтау сөз естілмеген кісілер үшін. Ал қазақтарға бізге жарамайды? Бізге жарамайды ол. Жоқ, жарамайды, бірақ қазір жарап жатыр. Неге? Өткені бізде туысқандық қарым-қатынас әлсіреп кетті. Күйеу әйеліне көңіл бөлмейді. Туысқандар бір-біріне жылы сөз айтпайды. Үлкендер кішкентайлар мақтамайды. Қайта бетін қағады. Істеме, отыр, жасама, үндеме, жұрттың баласына қара деп біз самооценканы түсіріп тастаған үшін жұрттар осындай бір шешім шығу жолын іздейді. Ал негізі күнделікті өмірде күйеу мақтап отырса, әйел жылы сөз айтып отырса, туысқандар бір-біріне ілтипат етіп отырса, бауырлар бір-біріне мотивация, поддержка беріп тұратын болса, онда аффирмация деген сияқты қажет қалмайды. Өйткені сіз есту керек позитивті нәрсені айналаңыздағы кісілерден итак естіп жатсыз. Онсыз да естіп жатсыз. Сол сізге жеткілікті болады. Ал осындайға қатты кіріп кететін адамдар көбінесе отбасы қарым-қатынаста проблемасы бар. Жалғыз өзіне сенімсіз адамдарда осы аффирмация қатты жабысады. Өйткені ішкі мақтау. Енді осы аффирмация көмектесе ма сосын ол адамның нақты бақытты болуы үшін? Нақты бақытты болуы үшін. Баймын деп айтса, байып кете ма шын? Жоқ, баймын десе байып кетпейді. Баймын десе байып кетпейді. Бірақ мен баймын, сұлумын, әдемін дегеннен кейін. Сұлуға мысалы, сұлу емес адам, мен сұлумын, сұлумын деп айта берсе, сұлу болып кетеміз онда. Өз-өзіне көз қарасы өзгеріп кетеді ғой. Айтады ғой, анау кәдімгі мұсылманшылықта еді. Кәдімгі ғалым десе, кәдімгі сайтан бар ғой, ібіліс ғалым болыпты, періштелерге сабақ беріпті. Сөйтсе, өзі тозаққа түсті ғой ең соңында, иә. Мен сұлумын депті Жүсіп пайғамбар, мысалы діни немен айтсақ. Ол же өзі сұлумын деп өзіне сенім болған, мен базарға барса ең қымбат бағамен. Сөйтсе, бір бақыр тиынға өтпей қалған дейді. Құз деген болған дейді, Нұх пайғамбардың кезінде. Мен алыппын, мені су ала алмайды дегенде аяғы шіріп кеткен дейді. Аффирмация белгілі бір деңгейде адамдарға көмектеседі, бірақ оның сол айтып жатқан нәрсесі мотивация жағынан көтеріп, амалға аспаған кезде, техника, методика, жұмыс жасалмаған кезде, онда ол аффирмация адамды қайтаға өзін үшін мақтап тұрып, жетіспей тұрмаса, ол қатты психологиялық травма, стресс болады. Мен деп айта берген адам, мысалы, қарапайым біз енді ауылдың молдалық пен мұсылманшылықты естіп өскен адамдармыз ғой. Мысалы айтады, Нұрмахан Қожаның айтуы бар да, адам мен деп екі рет айтса, ол мән деген шайтанның аты дейді. Екі рет айтса, ол шайтанның атын айтқан дейді. Ол миллион рет айтып жатыр ғой, былай қарасаң. Мен деген. Ол мен деген нәрсе, ол тәкаппарлық, ол шайтанға тән нәрсе дейді. Осы орайда біз жаңа коуч тренердің сыртынан айта бермей өздерін қосайық. Қазір ақыл айтып жүрген, аффирмацияның түр-түрін өзінің көрермендеріне ұсынып жүрген бизнес тренер Жанар ханқызы қазір бізбен скайп арқылы байланысқа шығып отыр. Енді көрпе не тігетін біз ба кәдімгі сауда? Танисыз ба? Иә, кәдімгі. Жанар, қалыңыз қалай? Шебер ғой. Даусыңыз естілмейді. Қазір мен. Иә, мен естілді. Жанар, айтыңызшы, мына аффирмацияның көмегімен сіз қанша адамның өмірін бақытты еттіңіз? Қанша адамға көмектестіңіз? Өзіңіздің техникаларыңыз арқылы. Енді мен өзім негізі үйтіп аффирмация айтатын адамдардың қатарынан емеспін. Жалпы аффирмация ол күнделікті адам өзін өзі сендіру. Енді мысал бір кісілер болады, сырттан біреудің сендіргенін қалайды, иә. Ондай адамдар мысалға нумерологияға барады, астрологияға барады, сырттай адам оны сендірсе деген. Сіз қандай техникалар қолданып жүрсіз? Не үйретіп жүрсіз? Мен жалпы энергиямен жұмыс жасаймын. Әртүрлі энергияны көтеру мақсатында практикалық техникаларды үйретемін, соны пайдаланамын өзім. Мысалы, қайсысы? Мен негізі өзім Акаша система, Акаша деген система бар. Сол бойынша бұл әлемдік деңгейдегі қазіргі уақыттағы адамдардың иммунитетін, энергиясын көтеруге бағытталған сондай бағдарлама. Сонымен айналысамын. Мен айтайын, дипломыңыз бар ғой, иә? Психологиялық маман ретінде, кеңес беретіндей диплом бар ғой сізде, иә? Мен негізі өзім мамандығым бойынша психологпын. Бірақ мен психолог болып, дәріс беріп жұмыс жасаған жоқпын. Мен кәсіппен айналыстым 20 жасымнан бастап, сол кәсібімді өркендету мақсатында бизнес тренерларға бардым, бизнес тренингтер өттім және де
жалпы кәсіп, адам өзін жақсы сезіну, өзінің жүрегін тыныштығын сезіну мақсаты болған, мақсаты ғой, сол мақсатта өзімді дамыттым. Сонымен мен практикпін. Мен өзім әртүрлі практикаларды әлемдік деңгейдегі мастерлардан дәріс алып, білім алдым, және де өзімнің мастерлық дәрежедегі құжаттарым бар. Сіздердің сауалдарыңыз бар ма? Иә, мен сауалым бар. Энергия деп көп айтылады, мен де естіп жүрмін, бірақ өзім ондай нәрсе практикаға кетпеймін. Менің сұрағым, ғылымда өлшенген нәрсе қабылданады. Энергияны қалай өлшейсіздер? Менде мысалы 10 килограмм энергия бар еді, мен мынаны жасадым, энергиям 20 килограммға шықты деген бір нақты показатель бар ма? Сіз өзіңіз қалай түсінесіз энергияның өлшемі дегенді? Мен сізден сұрап отырмын, мен түсінбеймін ғой энергия не екенін. Иә, бұл энергия дегенің адамның кез келген дүние энергияда тұрады, иә? Оны барлық адамдар біледі. Қазіргі жердің тербеліс жылдамдығының жиілуіне байланысты адамдардың соған үлгеру энергиясы жоғары болу керек. Ол қандай кезде? Адам өзін ресурсты жағдайда сезінгенде, өзінің жүрегінің тыныштығын сезінген кезде, вот сол кезде адам өзінің гармонияда ұстайды. Гармонияда. Ол өлшенетін нәрсе ма, өлшенбейтін нәрсе ма? Нақты сан бар ма? Ол әркімнің өзінің түсінігіне байланысты. Энергия мынандай болу керек деп ешқандай нақты ешкім өлшемін айтпайды. Мен өлше алмайтын нәрсені қалай арттыруым керек? Мен қайдан білемін, менде энергия көп па, аз ба, асып барады ма, тасып барады ма? Оның бір параметрі болу керек. Өлшейсіз, одан кейін мынаны істе, көтересіз. Иә, енді сіз былай қараңыз. Адам қай кезде энергиясын төмендеп кеткені қандай кезде байқалады? Ол өзін жалқаулық басқанда, бір ынтасы төмендеген кезде, жер бауырлап жатпаған кезде, бұл энергиясының түсіп кеткендігі. Ал енді адамның энергиясы қалыпты жағдайда болған кезде, мен сөзімді аяқтайын. Иә, сіз енді мен түсінбей қалдым жаңа энергияны. Мен энергиясы қалыпты жағдайда болған кезде адам өзін ресурсты сезінеді, және де алдына қойған мақсатына жетеді. Жанар, түсінікті. Енді қарашы, енді мысалы спокойный адам бала, иә, спокойный табиғатында сабырлы адам, иә, оның энергиясын қалай білеміз сонда? Оның энергиясы бар жоқ екен? Ол жермен өзінің байланысы өте тығыз, мықты. Жоқ, ол деген енді қазақ деген ғой, жуаспен жалқауды екеуін салыстырма дейді. Жуас адам ол сабырлы, просто отыра береді осылай, мәңгіреп. Ол мысалы энергиясы бар ма жоқ па, оны қайдан білесің? Мысалы әркүні бұл деген мен осы бар ғой, осы мен психологтарға айтайыншы, осы энергия мысалы маған айтады, сіз энергияны қайдан аласың деп маған сұрақ қояды. Мен таң қалдым, мен біреуден сатып алатын сияқты энергияны. Адамның табиғаты, қалпы болмай ма адамның? Әркімнің әртүрлі қалпы бар дейді. Мысалы мен соны түсінбеймін ба, мен энергияны қайдан аламын? Ешкім түрін көріп отқан жоқпын. Айгүл, сен дауысыңнан танып отырмын. Иә, мен Жанар, сен соны түсінбей отырған. Айгүл, мен сөзімді аяқтайын, маған сұрақ қойдың, сен сұрақты энергия туралы түсіндім. Енді қара, адамдардың табиғатына қарай әртүрлі болады. Сен дұрыс айтып отырсың. Адамдар, кейбір адамдар өте сабырлы болады. Олар жермен өте тығыз байланыста болады. Кейбір адамдар, мысалы, қанша энергиясы болса да, жермен байланысы болмағаннан кейін олар ауада ұшып жүреді, воздух сияқты. Оның бір энергиясы қаншалықты кетіп жатқанын. Енді спокойный адамның ұшып жүргенін қайдан білеміз оның? Енді жермен қалай байланысы бар екенін. Адам өзін жақсы сезінсе, ол сабырлы болса, өзін жақсы сезінсе, өзінің ойын нақты жеткізе алатын болса, алдыға қарай жүретін, болашағын білетін болса. Жанар, айтыңызшы, сол энергиясы толық адам. Сіз осы энергияға байланысты тренингтеріңізді қаншаға сатасыз? Менің тренингтерім өте қымбат. Мен энергиямен жұмыс жасаймын. Мысалы, қанша? Жеке қабылдауым менің 70 мың 100 мыңға дейін барады. Мен бірақ оны белгілі бір адамдармен ғана жұмыс жасаймын. Рахмет. Енді мен айтайыншы, мен неге бұл психологтарды, мен негізі нағыз психологтарды, білімді мен қолдаймын. Неге? Себебі психология деген ол адамның жанын емдейтін. Жанның ғылымы, иә? Ал діннің өзінде де, дінде өзі екі нәрсе бар, жан тән деген. Сол жан дегендің, жанды емдейтін психологтар болса, жанның азығы не? Ол жанның разы, жан мен рух дейді, оның азығы Құран дейді. Ол не? Ол ғибадатың, дұғаларың, өзің дұрыс мына Құдайдан, өзі питанияң тамақ болса, екінші питанияң сен рухани, ол Құран дейді. Сондықтан біз мұсылманшылықта біз солай түсінгенбіз де. Мен қазір түсінбеймін, энергия алу, энергия беру, Құдай ау, адамның табиғаты. Мысалы мен өзім осындай ашық адаммын, иә? Мысалы осының табиғатында мен осылай сөйлеп отырамын,
мысалы айтып отырам, е? Ал Жанар, сізге рахмет. Мен түсінбеймін, адамның энергиясы қалай таусылып қалады жаңағыдай энергия. Енді мысалы бір үндемейтін адам отырады да қасымда. Сонда ол байғыз туғаннан сондай үндемейтін адам. Сонда ол өмірлік оның Құдай энергиясын энергиясыз қылып жаратқан ба менің қасымда? Мен соны түсінбеймін, энергия деген нәрсе ол просто адамда әр түрлі әр адамның қалыбы бар дейді. Бір ата бір анадан туған менен дейді мысалы қазақта. Әр түрлі әр адамның қылығы бар, бір ата бір анадан туған менен. Біз қазір үтір қоямыз да, жарнамаға кезек береміз. Бірақ бұның түбінде жалпы жұрттың, халықтың жалқаулығы жатыр ғой. Оқымай, еңбектенбей, бір әмиян ала салайын, бір су іше салайын. Бір сөз айта салайын. Біз эфирдамыз. Біз эфирдамыз. Қымбатты көрермен, бізге телефон шалған көрермен бар екен. Қабылдасақ. Алло. Сәлеметсіз. Аха. Иә, сіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Алматы облысы. Қандай сауалыңыз бар? Мен сауалым жоқ. Мен мына айдың айтып тұрмын. Ау? Айдың сөздерін қолдайын деп тұрмын. Аха, айта қойыңыз. Сіз теледидардың дауысын басыңыз, одан кейін ойыңызды жинақтап, қысқамыз қайтсаңыз. Алматы облысынан сөйлеп тұрмын. Мен өзім Қызылорда облысының тумасымын. Мен мына Айгүлдің сөздерінен қолдағандықтан Айгүлге мотивация берейін деп тұрмын. Ой, Алматы, менің мотивация өзіме жетеді құрсын. Ой, мен деген өзіме нық сенімді отыр мотивация. Айгүлдің айтып отырғанының бәрі дұрыс. Мына Ержанның сөздері дұрыс шығып отыр. Мына қарап отырсаң, Құдай бермеген нәрсені қайдан алады адам? Дұрыс айтады, барлығын да Құдай береді. Құдай бермеген нәрсені ешкім ешқашан ала алмайды. Мына Айгүлге Құдай өзі берген энергияны, өзінің энергиясыменен шыққан алған. 100 мыңға сатып алған. Мына өмірде бұның бәрі орындық. Мына ақыл деген не болған? Ақылды сатып алды адам қайда барады? Мынау жаңағы сөйлеген қанар Жанар Ханқызы дегенінің айналайына энергия сатамын дегенінің несі шыққаны? Енді біз энергияны сатып алып, ақылды сатып алып, енді біз не боламыз ары қарай қазақ? Ой, апа, қазір бәрі сатылады ол деген, білесіз бе? Қазір ғажайып әмиян деген бір, онда сатып аласыз, соны сатып алсаңыз байып кетесіз деген. Масқара, таспаққа сатып алсаң, буддизмнің, одан да байып кетесіз деген масқаралар бар. Жұрттың айтқан сөзімен боламын деген сөз ол ақымақ кершілік. Мысалы, мен айтайыншы, мен деген, мына бізде мұсылманшылықта, біздің пайғамбарымыз негізінде мына сиқырмен және мына путқа табынушылармен күрескен. Біздің негізі Мұхаммед пайғамбарымыз, Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям деп қойыңызшы. Сол мысалы қараңыз. Енді ол не үшін күресті? Мысалы путқа табынып, сиініп, қуыршақтарға сиініп отқандан таң. Енді кәшелек сатып алып, ғажайып әмиян деп құралай сатады екен. Ана ғажайып әмиян болса, сол дәл сондай ғажайып әмиян ол базарда да бар. Сонда оның ана кәшелегі одан несімен артық? Сонда оны дуалай ма ол? Және де құралайдың бір ана эфирде айтқаны, күйеуге су берсең де дуалап бер деп айтады. Не деген масқара? Сонда мен 18 жыл бойы бір күйеуімен тұрсам, мен өмір бойы оған су бергенді дуалап беріп жүрмін бе? Сонда адамның арасы сыйластық қайда? Адам арасы түсініспестік қайда? Махаббат қайда адам арасында? Мен сонда өмір бойы алдап оны жаңағыдай су дуалап беруім керек пе? Не деген масқара? Мен соны айту үшін келіп отырмын. Халық деген кешегіде мен мынау екінші соғысым менің. Бірінші соғысым интернетте болған, Инстаграмда. Сонда оның бар ғой нөкерлері маған жабылғанда менің семьямның ортасына түсетіндей сөздер жаз. Сен мен дүниедегі ең сорлы адам екен, күйеуім дүниедегі ең сорлы адам екен. Мен соны бақытсыз әйел болғаннан кейін мен құралайға жабылып атыр екенмін. Солай айтты ғой маған. Енді мен сосын ең соңында айттым прямой эфирден. Енді дедім, менің жеке өміріме, менің семьяма араласатын болсаңдар, мен скриншоттап алдым дедім. Енді дедім, соттатамын, сотқа барамын деп едім. Барлығы қашып кетті. Міне, мен деген таң қалдым. Бұл не деген мынау қазірде ана қиналып жүргенде психолог деген адамның жанына демеу беретін, мотивация беретін адам беру керек. Ал оның қалтасында өтірік кошелегін сатып, кітабын сатып, саудасын жүргізіп, оның жаңа өзінің бизнес, мен құралайды ешқашан психолог деп қабылдамаймын да. Ол жарайды, біреудің жаттап алған правдинаның ана буддизмнің айтып атқан шығар, ана бердияр қаридің жаттап алған әбжәтін айтып атқан шығар жұртқа, соны жаттап алып. А бірақ ол негізі диплом жоқ психологтармен ешқашан да қолдамаймын. Себебі неге қолдамаймын? Себебі ол біздің дінімізде жоқ. Ондай нәрсе ғажайып әмиянға сену. Сонда біздің ата бабаларымыз, біздің әжелеріміздің кошелегі болмаса ол бейшара қайыршы болып өтті ме өмірде? Сонда қалай? Сонда не деген мынау адамды пайдалану бұл деген? Психологияда пайдалану бұл адамдар жұмыс істегісі келмеген кезде, еңбектегісі келмеген кезде осындай оңай жерден ақша табу. Ғажайып әмиямдардың кезінде мынау финансовый пирамидадан ешқандай айырмашылығы жоқ. Салам, тез байып кетемін. Сатып аламын, тез байып кетемін. Құрметті халайық, мынаны түсінетін уақыт келді. Оқу керек, жұмыс істеу керек, еңбектену керек. Болды.
Сосын ана қазір көп оқымайды. Сонымен ғана қарым-қатынас құрған кезде өзіңізге сенімділік те артады, бақыт та артады. Және күнделікті өмірде отбасы бірге жүрсе. Күйеуді қайтарамыз. Осындай-осындай техникалар жасасаң, күйеуің сені қашан ешқашан кетпейді, отбасын сақтайсың, бақытты әйел боласың, ауқатты әйел боласың. Әйелім саған қызға дейін, ол бар ғой, адам қиналып тұрған кезде, неге, мәселе күйеуді қайтып алу ұстап қалу емес. Мәселе күйеу тұратын болса, сыйласып тұру. Ол сіз үйтіп-бүйтіп оны қайтарып алған өзіне күйеуің сені сыйламайтын болса, құрметтемейтін болса, оның аты ғана отбасы. Бірақ түбі заты отбасы емес. Кейбір кезде ондай қиын отбасыларда өмір сүргенше мысалы айтыңызшы, мен отбасымды сақтау үшін ақылды ақымақ әйел болуым керек пе? Көрдіңіз ба? Умная дурочка деген сөз қазақшаға аударуға да келмейді. Өйткені қазақтар ешқашан ақылды ақымақ болмаған. Ақымақ болмағанда ақымақ болмаған. Ол алдап көйінді, ондай нәрсе ешқашан болмаған нәрсе. Сонымен қатар қазақтарда жалпы түбінде ерлі зайыптылар арасында қарым қатынас соншалықты бір біріне жақын тең болған, бізде мужской женский род деген жоқ. Әдебиетімізде жоқ. Әдебиетімізде жоқ. Анау мынандай мынандай бөлетінде жоқ. Әйел мен еркек тең деп бізде деген. Ақылды болыңыз, бірақ ақымақ болмаңыз. Егер қасыңыздағы жолдасыңыз соған қарап сізді дамитын болса өте күшті. Жақында бір көрерменнен бірі маған өміріне үлгі жауап берді. Мен жолдасыммен шахмат ойнадым дейді. Сөйтіп шахматта оны бірінші жеңдім. Маған анау шашкы туралы оқиға есіме түсіп кетті, соны айтайын деп жатыр ма дедім. Ары қарай оқысам, тыңдасам бітеді. Менің күйеуім 5 рет жеңілді, одан кейін сен күшті ойнайды екенсің, мен бар шахмат ойнауды үйретейін деді. Сөйтіп ерінбей кітапханадан барып, шахмат ойнау кітабын оқып, білімін арттырып, келесі партияда мені жетті. Міне, ерлі зайыптылар арасында қарым қатынас осындай болу керек. Айтпаса шахматты алып басынан жарып, оны неге ақымақ дурочка болмадым деп, ақылды дурочка болмадым деп айыптамау керек. Жоқ, енді шектеу бар ма? Сіздерді біреу тексере ме жұмыстарыңызда? Кімге не үйретіп жатырсың? Сен сабақ беретіндей, қандай дипломың бар, кеңес беретіндей деп шектеу бар ма? Сіздерді біздің мамандар, біздің органдар бақылай ма? Жоқ, ондай бақылау тексеру өкінішке орай жоқ. Менің ойымша болу керек. Егер сіз психиатр болсаңыз, медицинаға жақын дәрімен емдейтін болсаңыз, ол жерде лицензия керек, ол жерде әдейі рұқсат керек. Ал бұл психологтарға, коучтарға жеке қарым қатынас құру шағым болмағанша олар ешкім тексермейді. Шағым болу керек. Шағым болса, мен мына психологты тыңдадым, сөйтіп мынандай бір апатқа ұшырадым, мынандай бір қиындыққа ұшырадым, немесе өз өзіме қол жұмсап кеттім дейтін болса, ондай психологтар тексеру керек. Ал шетелде жалпы ондай белгілі бір ұйымдар, мысалға психологтар ассоциациясы сияқты ұйымдар бар, олар сертификат береді. Мемлекет тарапынан емес, осындай ұйымдар арқылы тексеріледі. Және сол сертификат сіздің қаншалықты сенімді, яғни мына орта сізді қабылдағанын көрсетеді. Шағымсыз болмайды дейсіз ғой. Ұлтты тәрбиелеуде осындай коучтердің іс-әрекеті қауіпті дейді белгілі жазушы Роза Мұқанова. Қазір бізбен байланысқа шығып отыр. Роза апай, қалыңыз қалай? Роза апай, естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Жақсы, бүгінгі әңгімелеріңіз маған өте ұнап отыр. Халыққа керек осындай. Халықтың кейде әлгі көп айтса, көнді жұрт айтса болды, әдеті жаман адамның деп біреу бірдеңе десе соңынан жүріп кете беретін мінез пайда болды қазір біздің қауымда. Бір саудагер базарға келе жатыр дейді, ақшасы көп, ақылы жоқ біреу кездессе екен деп. Қазіргі қоғам осындай жағдайға душар болып тұр, өкінішке орай. Жаңағындай әртүрлі психологтар, мынау тренинг өткізу деген, біздің қазіргі қоғам тұлға тану жоқ қазір. Халық тұлғасын танымайды. Не істеу керек енді осыны шешу үшін? Өзгерту үшін? Бұл мемлекеттік бағдарлама керек. Мемлекеттің қадағалауы керек. Мысалы, біздің қазір банкідегі жаңағы кредиттарымыздың бәрін жабамыз. Біз қазір көшеге шығып десе, халық көшеге шығып кетеді қазір. Ойланбайды ештеңеге. Жаңағының айтқанына сеніп, сол сияқты қазір мен сен бақытты боласың десе, мен бақытты болады екен деп артынан жүгіре салады. Бұл менше осындай бір бос кеңістік қалды біздің қоғамда. Осыны қолға алу керек, мемлекеттік бағдарламалар керек. Біздің студент кезімізде үлкен тұлғалармен кездесетін. Нақты мысал сіз ұсынар ма едіңіз?
халық жазушысы ретінде сіз қандай шаралар нақты ұсынар едіңіз қазір мысалы мемлекетке? Сіздің сөзіңіз өтімді ғой. Осыны істесек деп. Бағдарламалар керек мемлекеттік деңгейде. Зиялы қауым, жазушылар, ақындар, өнердің тарландары, нақты шын мәніндегі кәсіби мамандар, ғалымдар халықпен жұмыс істеу керек, көрерменмен жұмыс істеу керек. Қауыммен тығыз байланыста болу керек. Әйтпесе әркім білгенін айтып, артынан еріп жүзі беретін болады. Сонан кейін ол қоғамға үлкен қауіп деп ойлаймын. Сондықтан бұл мемлекет та... Роза апай, айтыңызшы, қазіргі мысалы бізді көріп отырған, тыңдап отырған, карантин кезінде әбден қиналып қалған біздің ауылдағы қыз келіншектер бар. Жаңа да осы коучтардың ақылын тыңдап отырған. Соларға сіз не айтар едіңіз? Не істеу керек олар? Жаңа мен айтып жатырмын, бағдарламалар керек депші. Қазір бізде мемлекетте жоқ қой әлі, жоқ қой енді. Ол болғанға дейін. Неге ауылға бармасқа, неге халықпен тікелей байланысқа шықпасқа, мейлі онлайнмен болсын, мейлі жаңағы іссапармен болсын, халықпенен зиялы қауымның арасы алшақтап кетті. Бұған кім кінәлі? Мысалы, сіз өзіңіз байланыс орнатасыз ба сол сіздің оқырмандарыңызбен? Орнатар едім. Орнатамын да, менің өзімнің жаңағы достарым, әлеуметтік желідегі парақшаларымды бөлісіп отыратын өзімнің оқырмандарым, өзімнің көрермендерім бар. Мысалы, мен солармен байласам. Бірақ ол аз алма. Интернетке ауылдағы адамдар кіріп отыра алмайды, оған мүмкіндігі жоқ, интернет те жоқ ауылда. Сондықтан біздегі әйгілі өзіміздің тұлғаларымыз бар емес пе? Ұлтқа ұстаз бола алатындай адамда тәжірибе болу керек, білім болу керек. Сол деңгейдегі адам ғана айтуға құқы бар. Ал кім көрген кезде дұрыс айтасыз. Роза апай, дұрыс айтасыз. Рахмет сізге, бізге уақыт бөліп, осындай ақылыңызды айтқаныңыз үшін біз сіздерден нақты іс-әрекет қадамдар күтеміз. Рахмет, аман болыңыз. Иә, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан уақытымыз өте шектеулі. Айгүл, Ержан, ойларыңызды қорытындыласаңыздар. Мен енді айтайын дегенім, жаңа техникалары деді ғой. Бұлар техникалар көрінген басқа діннің техникаларын біз мұсылманға тықпаламасын деп ескертемін. Себебі біз мұсылман халықпыз. Мұсылманға жат нәрселердің барлығы, мен оған қарсымын. Және де біз анау Джо Деспанзе, жаңа неше түрлі психологтар бар ғой шетелдің. Олардың айтқан техникаларына зәру емеспіз. Және де олар сиқыр дейді, магия деген нәрсе, дуа деген бар. Олар дуалайтын дуахандар дейді ғой кәдімгі. Сондай мен айналысатын адамдардың әрекетін ол жеке сабақтарында үйретпесін ана біздің сауатсыз адамдарға, діннен сауат жоқ адамдарға. Ол ойлайды ғой, қиналып тұрғасыз, осыны жасасам орындалады деп. Сондықтан мына діннен сауаты жоқ адамдар көбінесе содан опық жеп жатыр. Екіншіден, тек таза, тек тану деген сабақтар бар екен. Ана 40 рет қайын жұртыңа, 40 рет өз жұртыңа, үш жұртыңа бүйтіп иіліп суретіне сәлем етсең, сенің ана ата-бабаңның қарғысын кешіреді деген өздерін ойлап тапқан өтірік ақша табу үшін жасаған техникалар бес тиын деп айтқым келетін оларға. Себебі халықты алдамасын. Келін қайын жұртына ғана сәлем етеді. Ешқашанда қазақтың дәстүрінде қарғыс деген ата-бабаның қарғысы 40 рет үш жаққа сәлем етсең жеңет деген нәрсе жоқ. Мен соны айтқым келеді. Және де ол жаңа қарғыс не жағы сәлем ету дегеннен шықты ғой. Тек тану дейді. Сол арқылы өзіңнің жолыңды ашасың деген өтірік ойлап тапқан сабақтар бар бұлардың. Маған бірақ енді сұраныс бар. Көрермендер қатысады. Жоқ, ол жеке, ол ешкімге, олар өте қу. Олар мына прямой эфирінде молдалар да кеп қояды. Құрметті қонақ, дін психологияға қарсы ма дейді? Сол олар жоқ, қарсы емес дейді. Онда көрдіңдер ме міне дейді да, олар жеке сабақтарында өте арамза айлакер психологтар бұлар деген. Жеке сабақтарында олар ана қазақтың мұсылманшылығынан тыс діни басқа діндегі техникалар, сана сиқырмен дуамен айналысады бұлар деген. Менің ойымша бұл жерде отбасылық қарым-қатынастар тұру керек. Құрметті көрермендер, өздерің жарыңызға, жұбайыңызға, жолдасыңызға жылы сөз айтыңыз, ілтипат жасаңыз, мақтау айтыңыз, соның барлық медитацияны да, аффирмацияны да орын толтырады. Екіншіден, кімді тыңдасаңыздар да, кімнің ақылын естісеңіз де, қай тренингке қатыссаңыздар да, ешбір жағдайда критикалық ойлауды өшірмеңіз. Айтылып жатқан нәрсесі ғылыми түрде өлшенеді ме, өлшенбейді ме? Бірақ сұрақ, өлшенеді ме, өлшенбейді ме? Өлшенбейтін нәрселерден қашу керек. Өлшенбейтін нәрсе қашу. Өлшенетін нәрселерден дәлелін қарау керек. Өлшенетін өзінде ғалымдар айтады. Мына техника 90% көмектеседі, 10% да көмектеспеуі мүмкін. Өйткені анализ жасай алмайтын адамдар оны қалай таңдай керек? Анализ жасай алмайтын адамдар табынушылықтан арылу керек. Егер сіз көз жұм, мынаның миллион подписчигі бар, дұрыс айтып жатқан шығар деп табына беретін болсаңыз, ол миллион подписчикті екі күнде накруткамен де табуға болады.
Яғни ол сан емес, сапаға қарау керек. Сан емес, сапаға қарау, нақты айтқан сөзіне қарау керек. Және де, түрлі амияндар, ақымақ алтылар ішіне көмектеспейді. Құрметті көрермен, ақыл сізге қаншалықты қажет. Егер сіз сырласқыңыз келсе, өзіңіздің анаңыз бар, енеңіз бар, құрбы құрдастарыңыз бар, жоқ дегенде маманданған кәсіби мамандар бар. Бәрі ниетке байланысты, сондықтан ниетіңіз оң болсын. Ой, бәрекелді.